ал Иран алапат тасқынмен лай көшкінінен зардап шегіп отыр. Соңғы мәлімет бойынша елдің 31 провинциясының 18-інде қалалар мен ауылдарды жаңбырдан кейін су басқан. Ол аудандарға президент Ибрахим Раиси ұшақпен сапар шекті. Бүгінгі дейін 53 адам қаза тауып, 16 тұрғын жоғалып кетті. 400-дей қала мен елді мекенде үйлер қирап, жолдар жабылған. Мұны халықаралық Қызыл Крест ұйымының Ислам Республикасындағы төтенше жағдайлар жөніндегі өкілдігі хабарлады. Қазір табиғи апат жайлаған аймақтарда іздеу құтқару операциялары жалғасып жатыр.